барлықтарыңызға сәлем бүгін біз еш жерден келген қыз фильміндегі қызықты триллер және қорқынышты фантастикалық тайланд сериясын талқылаймыз оның бірінші маусымы «Wonderwall» деп аталады бұл антология сериясы болғандықтан әр эпизод әр түрлі оқиғаны ұсынады және сіз оқиға желісін қажет етпей түсіне аласыз алдыңғы эпизодтарды қарай аласыз бұл эпизодтың ойға келмес сюжетімен аяқталады оны білу үшін соңына дейін біздің бейнемізді қараңыз фильм қыздың артқы жағында біз адам ретінде қандай нәрселерді көбірек бағалайтындығы туралы сұрауымен басталады бұл сәттілік пе махаббат па ба, әлде басқа нәрсе ме бээм есімді қысқа шашты қыз қазір өз мектебінің футбол командасының менеджері Бм ойыншылардың біріне қызығушылық танытқан сияқты о есімді балаға ол басқа ойыншыларға қарағанда оған көбірек көңіл бөлетін секілді бұл олардың менеджерлік міндетіне сай емес деп басқа ойыншылар қызғана бастайды содан кейін бэм одан балмұздақ жеуді сұрайды бірақ оның анасымен кездесуі бар болғандықтан бара алмайтынын айтады біраз уақыттан кейін олардың жаттықтырушысы винни оларға жақындап командаға жаңа менеджерді таныстырады ол нано қазір бэммен бір сыныпта оқитын сұлу қыз бэмнің наноға деген қызғанышы мен жек көрініші өседі өйткені о және басқа ойыншылар наноға көбірек қызығушылық танытады өйткені нано оларға өте ашық көңілді және әділ болып көрінеді бұл жерде артқы фонда қыз адамды ең көп жек көретін нәрсе екенін сұрайды команда наноны қарсы кешін өткізуді жоспарлап отыр о бұрын оның анасымен кестесі бар екенін айтқан адам кенеттен мен бірге кешке қосылады бұл бемнің наноға деген ашуын күшейтеді нано командаға жаңа болғандықтан бем жалқау болып қалады өйткені ол барлық жұмыстарды жалғыз орындайтын наноға ғана бұйрық береді Бемнің наноға мүлдем көмектеспейтінін көрген о оған жақындап көмек көрсетеді ол тіпті бэмді оның істегеніне кінәлайды наноға деген үшпенділікке толы бэм қабырғадағы кездейсоқ жазуды байқаған кезде ваннаға жүгіреді ол сол қабырғаға наноның иісі иіскеп тұрғанын тілеп өшпенділік сөздер жаза бастайды кейін нано бэмді кездестіріп оның қабырғадағы жазғанын көреді кенет ол қорқынышты күлімсіреді төртеуі ұйықтап жатыр екен ол күнделігіне наномен кездесуі туралы жазады нано оның ең қашшауы екенін айтады бұл қанағаттан арлық, өйткені нано қабырғаға жазғандарын бұрын көреді келесі күні мектепте наноның жанынан өтіп бара жатқанда бэм кенеттен жиіркенішті иіс сезеді алғашында көйлектің иісі деп ойлайды кенеттен о оларды көріп бэм наноға жаңа серіктес менеджерге мейірімділік танытуға көмектесетіндей кейіп танытады көмек бергеннен кейін ол иіс көйлектен немесе екенін түсінеді өйткені ол жаңа ғана жуылып жатыр екен кейінірек бем иістің шын мәнінде нанодан шыққанын түсінеді басында бәрі жиіркенішті иіс шығаратын бем деп ойлайды сонда балада иістің нанодан екенін түсінеді нано ақыры оның өз бетінен иіс шығатынын анықтайды сосын ол топтан қашып кетеді бм қабырғаға бұрын жазғандары шындыққа айналғанын біліп қояды содан кейін ол оның өзіне ғашық болатынына үміттеніп қабырғаға жазады кейінірек жаттықтырушы винни бэмнен наноның жаңа менеджер ретіндегі қызметі туралы сұрайды кенеттен доп бэмге қарай соғылады ал о өз денесімен допқа тосқауыл қояды бірақ оның ниеті бамды емес еді тек жаттықтырушыны қорғау болғаны бұл оның бұрын қабырғаға жазғандары орындалмайтынын білдіреді оған қоса бэмнің досы тан оны мазақтайды өйткені ол ұнататын бала оған жақындап қалғандықтан мұрнынан қан кетеді ол сондай оның орнына итті қорғауды таңдайтынын айтады өйткені бем жақсы адам емес екендігін айтады бұл мәлімдемеге ашуланған бем жуынатын бөлмеге жүгіріп кіріп танк ит деп жазады мектептегі жағдай кенеттен бейберекет болады өйткені танк футбол ойнап жүргенде өзін ит сияқты ұстайды және содан кейін ауруханаға жеткізіледі бэм қабырғаға жазғанның бәрі өшпенділікпен жазылған болса орындалатынын түсінеді түскі ас кезінде өзінің ақмақ ойын дәлелдеу үшін Бем наноның жалғыз отырғанын көріп үстелге наноның ит екенін жазады бірақ ештеңе болмайды келесі күні бэм қабырғаға бірдеңе жазбақ болады кенет бір топ қыздардың үй тапсырмасына қате жауап бергені үшін біреуді қорлап жатқанын естиді бээм қызға жақындап кейде жазу шындыққа айналатынын бірақ ол елеусіз қалып қыз кетіп бара жатқанын айтып бұзақы қызға қабырғадағы құпияны айтады кейінірек нанадан шыққан жиіркенішті иіс шоғалып кетеді бала оған ешқандай шағымсыз сусын ішуге қол созады және таң қайтадан ит сияқты әрекет етпейді бээм дереу жуынатын бөлмеге оралады жазуды тазалаушы өшіргенін көреді ол тазалаушыға жазуды тазаламауды айтады содан кейін тазалаушы оны мұғалімге бәрін айтамын деп қорқытады сабақтан кейін тазалаушы жаттықтырушыға бемнің мінез құлқы туралы айтып береді және ол бемді тазалаушыдан кешірім сұрауға шақырады бірақ ол одан бас тартады оның орнына ол жуынатын бөлмеге қарай жүгіріп қабырғаға қайтадан жаман нәрсе жазады біраз уақыттан кейін бэм күтпеген жерден қорқып кетеді өйткені тазалаушы мектептің дәлізінде асылып қалады бэмнің қабырғаға жазғанын көріп қорқытылған қыз бамға жақындап оған сене бастайды анықталғандай бұрын бэм тазалаушының қабырғаға тұншығып өлуін тілеген және ол орындалған екен нано өкінішке орай бэмнен тазалаушының неліктен өз өзіне қол жұмсағанын сұрайды бэм қатты қателесе бастады сондықтан ол жуынатын бөлмеге жүгіріп қабырғадағы жазуды сүртеді бөлмеден шыққаннан кейін бэм басқа студенттердің әңгімесін естіп тазалаушы ештеңе болмағанда кенеттен тірі қалғанын айтады артынша бэм байқаусызда нано мен оның бір бірімен сөйлеп жатқанын көреді кенет нано айғайлап беті безеулерге толы болып ұяттан қашып кетеді жасаған ісіне өкінбейтін бэм өзін кінәлі санамайды түн ортасында бэм ұйқысынан оянып күтпеген жерден нано мен оның алдында отырған тазалаушыны көреді нано одан жазықсыз тазалаушыны не үшін өлтіргенін сұрайды бм шынымен қорқынышты түстен оянғанша ол бір сұрақты қайта қайта қоя береді оқу кезінде кенеттен бір студент қыз терезеден секіріп кетеді бм кінәліні анықтау үшін дереу жуынатын бөлмеге қарай жүгіреді бірақ қабырға жұмыс істеп жатыр деп қорқытқан қызды кездестіреді өзін өзі өлтірген қыз бұзақ екен және бұзақы қыздың құрбаны жазған екен осы қорқынышты оқиғадан кейін көптеген студенттер әжетханаға келе бастайды және көптеген студенттер өздерін оғаш ұстай бастайды студенттердің барлығы қабырға сиқыры туралы біледі екен енді жағдай бақылаудан шығып кеткен бұл тіпті директордың өліміне де себеп болады бм қорлаған қызға қарсы тұрады және оның барлығына ғажайып қабырға туралы ақпаратты тарататын адам екенін біледі бойжеткеннің айтуынша жаман адамдарға басқа адамдарға жасаған істері үшін төлеуге мәжбүрлеу қанағаттанарлық бм жуынатын бөлмеге кіріп қабырғада көптеген ауыр сөздер жазылғанын көреді олардың біреуі нөлге ұшырайды ол бірден нөлге жүгіріп оны қайтадан ойнауды тоқтатып көмектесудің орнына үйіне қайтуға мәжбүр етеді кенет бэм оны жерге құлатады барлығы шошып кетеді және бэм қаламды көреді содан кейін ол күдікті болып көрінетін достарының біріне сұрақ қойып жазбаны дереу тазалауды сұрайды бірақ ол жауап бермей өзін кінәлі сезінсе де көмектесе береді бэм жуынатын бөлмеге қарай жүгіріп қабырғадағы барлық жазуларды сүртіп алмақшы болады бірақ ол қабырғаларды тазалауға тырысқанда олар өлетіндіктен бәрін сүртуге кедергі болатын сөздерді табады содан кейін ол футбол алаңында жалғыз отырады ол жасағанның бәріне өкінеді кенет оған нано жақындап оған не болғанын сұрайды бээм кешірім сұрап нанодан бәрін мойындайды бірақ нано күле бастайды нано барлық келеңсіздіктердің бэмнің кесірінен болғанын айтады және бээм қателігін мойындауға және батыл болса қабырғадағы барлық нәрсені өшіруге шақырады бээм қиындықты сенімді түрде қабылдап жуынатын бөлмеге қарай тез жүгіреді бірақ нано барлығына бээм қабырғадағы барлық сөздерді өшіреді деп айғайлайды барлығы бемді жек көретін сөздерді өшірмеу үшін оны қуа бастайды ол сөздерді өшіруге тырысады бірақ сәтсіздікке ұшырайды Бем қабырғаға бірнеше сөздер жазуды шешеді біраз уақыттан кейін есіктің барлық қағулары кенеттен жоғалады содан кейін ол баспалдақпен төмен түседі бірақ ешкімді таба алмайды нанадан басқа барлығы жоғалады содан кейін ол үйге жаяу барғанда оның аяғында айнадағы бейнесін көре алмайтындықтан өзінің де жоғалып бара жатқанын көреді біз оның қабырғаға жазған сөйлемі мен бәрінің жоғалып кетуін қалаймын деген жазуды көреміз Ақыра оның тілегі орындалады дүниеде жалғыз үмітсіз болып қалады осындай бейнелерді көбірек көру үшін біздің арнамызға жазылыңыз хабарландыруларды қосып лайк қалдырыңыз көргеніңізге рахмет келесі бейнеде көріскенше